Nasıl aytasыздар? Көрүп турсуздар. Мал жана эт жана май корпусунун жумуш тууралуу мына жалпы мал соятынын схемасы. Жаңы алдында шошканын сойгон схемасы тууралуу айтылып кеткен. Азыр мына малдын схемасы караңыздар. Осы схеманы тагы да айтам, жатка билип алууларыңыз керек, силер билип жүрүңүз керек. Осы схеманы билбей, дипломдук жумушту жоболоо мүмкүн эмес. Кайтадан тагы да айтуу керек мына. Эгер эт жана май өндүрүшүн жоболайтын болсоңуздар, жогоруда балды кабылдоо деп көрсөтүп болгон. Сол жерде эмне керек силерге? Кандай кондуруу керек ба? Жабдык керек ба? Болмаса сол жерде бир мал сулайтын жер керек ба? Соған байланысты осы схемадан бар бір. Оны кейін келесі малды сойуға жіберу, жансыздандыру, қан жинау, ішкі асын, ішкі органдарын алу, терісін сыпыра бастау, оны механикалық сыпыру. Ары қарап екі бөлу, осының барлығы осы технологиялық процесті бір жақсы білгеннен кейін қайсыларыңыз сіздерге қандай қондырғы керек, қандай жабдық керек екенін бірден біле қаласыздар. Әрқайсы, әрбір этапты, әрбір технологиялық процесті қарап отырсаңыздар, бұл жерге жеке жабдық керек па? Қондырғы. Болмаса бір линия керек па? Сондай бір аспалы ма, болмаса конвейер керек па? Ленточный. Соны біле қою болады. Осындықтан осы мынау ірі қара малдың қалай соятыны туралы мына жерде схема көрсетілген енді. Мына жерде осылар, бірақ енді бұл жерде тек жаңғыз ет емес, сүт өнімдері бар, май бар, басты қалай тұяқты, болмаса асқазанды, ішек қарынды қалай, қанша уақыт керек жансыздар үшін. Мына кішкене схема, толтырылған схема. Сондықтан осыны қарап отырып жаңағы схеманы көріп, осы схеманы біліп алу керек. Мына жерде конвейер көрініп тұр, қалай схемасы конвейердің. Мына бірінші тұрған бұл автоматический бокс деген сөз, АБ-50 деген жаңағы жансыздандыратын орын мынау. Одан кейін мына одан ол жан төңкеріп тастайды жерге, оны цепке іле қанатты, осындай үлкен конвейерге жібереді. Одан кейін қан ағызу. Бұл жерде біртіндеп забеловка, жаңағы малдың терісін сыпыра бастайды, аяғынан, ішқарын жағынан, қолынан біртіндеп кейін механикалық түрде жұлып алады терісін. Ары қарап асқазанын алып алады, екіге бөледі, дәрігер оған баға береді, жаңағы қандай категориялы ет екенін, семіздігіне байланысты етті, сосын өлшеп қалайдыныкіге тапсырады. Мынау да сондай схеманың бірі. Осылардың осыны ертең өздеріңіз жаңағы слайдты сіздерге беремін, одан жақсылап қарап оқып көріп алыңыздар. Мына жерде барлығы жазылып тұр, қалай екенін, қай жерде не екенін, қандай жұмыс жүретінін, қай жерде забелок, қай жерде қан ағызу керек, қай жерде терісін түгел сыпырып алады, қай жерде асқазанын шешіп түсіріп алады, одан кейін екіге бөлетін жерлері де тұр, одан кейін жуып шаятын жері тұр, мөр қосып таразыға шейін көрсетіп болған, кейін тоңазытқышқа тапсыра алады. Осының бәрі сіздер осыған байланысты осындай қондырғылар, жабдықтар алуларыңыз керек. Мына жерде көрсетіп болған қандай жабдық керек екенін жаңағы жобалаған кезде, қандай бокс тұрғанын, қандай теріс сыпыратын машина тұрғанын, қандай конвейер тұрғанын, конвейердің жоғарылығы төмендігі, адамдар қалай тұр ол жерде, барлығы осы неде көрсетілді, схемасы барлығы. Сондықтан осы схемаға қарап көріп осыған сәйкес жобалау керек. Ары қарап жалғастырамыз. Жабдықтар орналастыру принциптері, бағана айтып кеткенім,
yetkili may korpusunda yetten başka tağı ne var? Su bölümdere tere birinci şeşim alan maldan bölünüp alan terini ары қарап не істеу керек? Теріні тері цехқа, болмаса тері бөлетін бөлмеге жібереді. Сол цехқа барады. Тері енді әлі температурасы жоғары. Малдың температурасын білесіздер 36-37 градус. А терінің температурасы сол температурада тұрып алады. Ол ұзақ төмен түседі. Ең бірінші процесс теріні тез салқындату керек. Салқындатпаса микробтар көбейе бастайды. Сол үшін сол теріні қалай салқындатады? Қандай жабдық керек ол жерге? Вот соны сіздер біріншіден тағы да бір біліп алғандарыңыз дұрыс. Қандай жабдық керек екен? Сумен салқындатады ма? Болмаса салқын ауамен салқындатады ма? Тері оның жүні бар. Өзі ыстық. Жай қойсаңыздар ол тері ұзақ-ұзақ бірнеше сағаттан кейін ғана салқындайды. Оны тездетіп салқындап тұздау керек. Сондықтан осыған қандай жабдық керек? Біріншіден салқындату керек, екіншіден тұздату керек. Егер тұздаудың да неше түрлері бар екенін білесіздер, қандай әдістері бар екенін. Жай тұзбенен консервілеуге болады, сақтауға болады, болмаса рассолға салуға болады, болмаса температураны түсіруге болады, болмаса ыстық температура беріп кептіруге болады. Енді оның бәрі жолдары. Бірақ қай теріге қандай керек екенін оны өздеріңіз жобалаған кезде, жобалаған кезде қандай жабдықтар алғыларыңыз керек, қандай әдісті қолданғаныңыз керек, соны байланысты осылай шешімге келу керек бүтін деп. Ол тері дейік, үсті қандай стол керек. Болмаса қандай линия керек машина жабдық. Бірін-бірімен жаңағы үздіксіз дейтін пышақ деген линия бар. Егер жай ғана бір чанда тұздайтын болсаңыздар, гашпель деген мындай бетонный чан болады. Өзі біз сол чан несіне тұздап су құйып көп мөлшерде тұз салып соған терін тастайды. Гашпельдің ішінде айналдыратын қондырғы бар. Сол жайлап айналдырып қимылдатып теріні сөйтіп тұздай бастайды. Вот осыны қабылдайсыздар ма? Жоқ, пышақты қабылдайсыздар ма? Болмаса жай ғана жерге қойып тұздайтын құрғақ су тұзды пайдаланасыздар ма? Ол өздеріңізге байланысты. Жобалаған кезде осындай әдістердің қайсысын қалды қабылдағыларың керек. Сонысын сіздер шешіп алуларыңыз керек. Осыны. Сондықтан осыған байланысты қабылданады. Одан кейін тағы бір нәрсе ол тек ағымдық последовательность, жаңағы процестің үздіксіз жүргені, бірінен кейін бірі жүргені, оның арасында қандай қашықтықтар болу керек, қандай қондырғылар үздіксіз ба, үздіксіз емес па, циклмен істейтіні болар ма. Одан кейін олардың бәрін болғаннан кейін кішкене суын ағызып, оған да бір қондыру керек суын ағызатын терін. Одан кейін барып оны жайлап упаковать етіп, биркі салып дайындап, партия жиналғаннан кейін машинамен ба пойызбен ба қарап жөнелтіп отыру керек, тапсырып отыру керек. Осының барлығын жабдықты осындай принциптерге, осындай принципті сақтап отыру керек. Жаңағы тұз нені цехті істеген кезде сондай цех басқа да жаңағы ішек қарында да сондай принцип керек. Су бөлімдеріне де одан кейін жаңағы аяқ тұяқ басқа да заттарға сондай керек. Қалдықтарға да сондай керек. Қалдыққа қайда жібереді қалдықтарды? Одан ұн істеу үшін, одан бір техфабрикат жасау үшін, ода жай қолмен істелінен салмайды, оған да бір машиндер керек. Оған қыздыратын, оны кептіретін, майдалайтын, залалсыздандыратын, егер бактериялар көп болатын болса, соның бәріне өзінің тиісті жабдықтары бар. Сол өзіне қарап отыру керек. Енді мына жерде көрсетіліп қойған бір кестеде қандай конвейер жүріп отқанда әрбір ұшағының арасындағы қанша метр болу керек, қандай жылдамдықпен жүру керек, сол туралы осы жерде сөз болып отыр.
шикізаттың түрлеріне қарай және таңдалған технологиялық схемаға сәйкес малдың әр түрін алған мамандандырылған желілер немесе түрлерге біріктірген үш түрге арналған әмбебап желілер қабылданады. Сіздер технологияға байланысты малдың түріне байланысты мал сою бөлімінде ме осы жердегі әңгіме болып жатқан мал сою бөлімінде жеке ірі қара малға бір конвейерларын жеке өзіне егер сан малдың саны жеткілік болатын болса жеке ірі қара малға жеке шошқаға жеке ұсақ малға сонда үш конвейер болады. Ол болса да конвейердің ішінде қандай жабдық болатынын өздерің білесіздер. Бірінші алдын ала сіз шешіп алулар керек малдың санына байланысты үш конвейер бола ма болмаса екі конвейер бола ма шошқа мен ірі қара мал біріктіріп универсальный линия болады әмбебап желі сонда жасайсыздар ма онда ірі қара мен шошқаны біріктіріп кіші мал бөлек сонда екі конвейер болады. Егер малдың саны одан да аз болатын болса онда бір ақ конвейер қабылдау болады. Ол универсальный әмбебап конвейер ол жерде түрлі түрлі малдарды союға болады. Конвейердің биіктігі 4 метрден астам. Себебі ірі қара малдың ұзындығы жерге тимеу керек. Аяғынан асып қалған кезде басы жерге тиіп тұрмау керек. Ал егер сол конвейерге ұсақ мал алатын болсаңыздар онда қолдарыңыз жетпейді. Онда көтерілетін электрмен көтерілетін механикамен көтерілетін сат керек. Біз отырған тұрған траптарыңызды аяқ жағында бір кнопка болады. Аяқпен бассаңыз трапыңыз өзіңізбен бірге көтеріле қалады. Малдың деңгейіне шейін. Келесіні бассаңыз төмен түсе салады. Сондай әмбебап желілер бар, универсальный конвейерлер бар. Сондықтан ауысымдық қуатына байланысты заводтың, комбинаттың корпусының. Сіздер осындай бірінші линия дайында болу керек. Одан кейін барып линиядан кейін жаңағы осындай желі деңгейін қандай малға қандай желі қабылдасаңыз соған сәйкес ары қарап жабдықтар дайындау керек. Мына таблицада көрсетіп болған жүріп жатқан кезде әрбір мал мен малдың арасы панцирьлердің жүретіндердің арасы 1-2 метр 1-8 метр қойларға 20 сантиметр 1 метр үлкен малға 1 метр одан да көп кіші малға төменірек аздау болады бір қой мен екінші қойдың арасы 60 сантиметрге шейін болуы мүмкін 90 сантиметр болуы мүмкін осындай нормативпенен қабылдап алынады. Екеуінің арасы, екі малдың арасы. Ол міндетті түрде сіз білулеріңіз соған байланысты конвейердің ұзындығы соған байланысты болады. Қанша метр конвейер, қанша скорстьпен, қандай жылдамдықпен жүру керек. Вот мына жерде таблица неде формуласы төмен жағында көрсетіп болған конвейердің ұзындығын қалай санау керек екенін. Ол жаңағы пальцы мен екеуінің арасының мал мен малдың арасының қашықтығына байланысты. Бұл жердегі де айтылғандай малдың басын қансыздандыру инспекция жасау формуламен шешіледі. Қанша метр болу бағана айтып кеткенмін 6-8 қанағу мерзімі уақыты 6-8 минут болу керек. Соған байланысты конвейердің жылдамдығына байланысты ұзындығы өлшенуі шығар. Қандай конвейер пайдаланасыз соған байланысты. Әрбір адам өзінің жұмыс орнын біледі қанша метр жерде екенін. Сондықтан конвейердің ұзындығында әркімнің өзінің жұмыс орны бар. Ол жұмыс орнын егер дұрыстап пайдаланбаса, онда өз жұмысын үлгермей қалса, сол операция бітпей қалады да, ол келесі адамға өтіп кетіп қалады. Сондықтан технологиялық схема, технологиялық процесс бұзылады. Сол бұзылмау үшін әрбір адам өзінің уақытында сол қанша минутта, болмаса қанша секундта бір бас малға үлгереді. Соған байланысты сол конвейердің жылдамдығы мен ұзындығы соған байланысты болады.
Mesela bir kişi malın asgazanını çağırıp işinden şekli alıp jatatın vaxtında kança vaxt gerek? Eğer tiz almasa, o buna manuel görmezse, kilesi mal yapar da bu birine giyin bir konveyer toplamsız jürnetin sonunu görmeyi etkanı mümkün. Sonuçta o jürgen sizler şeşip koyasınlar, can jıldamdan verasınlar. Bir adam sonra istep durur mu? Olması iki adam. Onda bir üç adam giyin kilesi o istep durur. Sonun varlığı olsun. Esiplerde ve sizler özlerin o esiplerde bari umut bolarız gerek. Енді мына су бөлімдері туралы. Ол жаңа конвейер ет туралы, енді су бөлімдері туралы. Енді су бөлімдерді өздеріңіз білесіздер, олар бірінші категория, екінші категория бөлініп, құндылығына байланысты. Сол жағында бірінші категорияға қандай су бөлімдері жататынын, оң жағында қандай су бөлімдері жататынын күнгі таблицада көрініп тұр кестеде. Оның бәрі жеке-жеке қалай технологиясын сіздер білесіздер. Қандай технологиямен жұмыс істейді, не істейді пешінде, бауырды, бүйректі тазалап алу үшін. Бұл жерде тек ондай аса қиын жұмыс жоқ. Бауырдың пленкасын алып, майдан бөледі, жуар, жинай береді. Өлшейді де тырысып сала береді. Тіл де сондай. Жүрек те сондай. Миды алу үшін басты терін сыпырғаннан кейін екіге бөледі. Сөйтіп миды алады. Болмаса жаңағы қарын олар енді шырышты су бөлімдері дейді оларды кішкене жылы сумен парменен жұмыс істеген кезде оның ана бір артық оболочкалары шырыштылар тез тазалана қалады да кірден басқадан бәрі тазаланып асқазан холодильникке болмаса неменеге беру жаңағы тоңазытқа беру екені дайын болып тұрады салмағы менен. Енді мына жерде су бөлімдері туралы қарасаңыздар нормасы тұр. Ірі қара малға қандай сүт өнімінің түрі тұр. Оны кейін өнімділік бір ауысымдағы бас. Енді әртүрлі. Ірі қара мал енді кімде болады? Кімде қандай жобада болады? 250 бас, 500 бас, 750 мың басқа шейіндерді көрсетіп тұрған. Осы столды алу үшін осынша егер мыңнан асып баратса онда екі стол керек болады. Осындай нормативтер бұл жаңыз бұл емес, осындай нормативтер сіздерде болады. Кітапшада жазылған нормативтің бәрі. Соған нормативке байланысты санай бересіздер. Оның барлығы формуламын өзі жаңа айтып кеттім өткенде өтіп кеттік кішкене сәлдердің жаңа бірінші жартысында сол формулаларға салсаңыз осының бәрі шыға қалады қанша стол керек екен қанша конвейердің ұзындығы керек екен қандай жылдамдық керек екен кейін оның коэффициенті қалай пайдаланады қанша сменде бір ауысымда қанша уақыт қандай коэффициент айтып кеттік өткенде 0,8 0,9 болу керек коэффициент кем дегенде енді бір болмай ақ қойсын 0,8 0,9 болса соның өзі жетіп жатар еді осындай себебі ал егер 0,4 0,1 5 болатын болса онда ол жабдық бір сменде кішкене толық жұмыс істемесе ондай жабдықтың экономикалық тиімділігі аз болады. Мына жерде де жаңағы енді шырышты слизистый субпродукт дейді шырышты су бөлімдерінің технологиялық схемасы берілген мына жерде. Ол технология схемаға сәйкес қандай жабдықтар керек? Бәрін бұл жерде көп керегі жоқ бұл жерде ванна керек жуып шаю үшін сосын барып жаңағы жылы суменен асқазанның шырысын алу үшін центрифуга керек центрифуга деген айналып отыратын ішіне пармен ыстық су беріледі айналып өзінің бір жылдамдықпенен бір жағынан салғаннан кейін бір 10-15 минуттан кейін екінші жағынан есікті ашып қалсаңыздар
таптаза ағымды суда тазалған су бөлімдері шыға келеді. Вот осыған байланысты, температураға байланысты, қанша уақытына байланысты. Бәрі мына жерде көрсетіп қойған, мысалы, жаңағыдай суда, ыстық суда температурасы 65 68 температура болып, онда неше минут? 2-3, 2-5 минутқа шейін. Қанша ыстық салқын су менен салқындату температурасын түсіру 20 градусқа шейін. Оған қанша уақыт керек? Осының бәрі жазылып тұр. Осы схеманы біліп керек. Осы технология, бұл технология білгеннен кейін сіздер соған байланысты қандай центрифуга, қандай оның ішіндегі өнімділік сыйымдылығы 200 килограмдық па екен, 400 килограмдық па екен, 50 килограмдық па екен, соған байланысты сіздер осының қандай жабдық керек екенін біле қалып, соларды жинап ала бересіздер. Бұл жерде де жаңағы шорсный субпродукты дейді. Жүнді, аяқ, бас терісін алмаған. Солар туралы әңгіме бұл жерде. Осы схеманы білсеңіздер, сіздер қандай жабдық керек екенін біле аласыздар. Мысалы, жүнді шорсный субпродукты, жүнді су бөлімдерін өңдеген кезде, біріншіден оған ыстық суменен жуу керек. Жуған кезде жүн неден тез түсе қалады. Аяқтан, тұяқтан, бастан. Оны кейін қалғандығы болса, оны отпенен істейтінін білесіздер. Онда пеш салу керек, пеш алу керек сіздерге. Сондықтан осы технологияға байланысты сіздер әр уақытта өзінің жабдықтарын білесіздер. Сол жабдықтардың қуатына байланысты әр нәрсені өздеріңіз жобалаған кезде алыстырып келіп алып отырасыздар. Бұл жерде де сол сүйекті су бөлімдері, құйрық малдың, кейін малдың басы, терісіз, мисіз. Соны не істеу керек? Бұл жерде бәрі жазылып тұр. Ішек сиқы. Ішек деген бұл да өндірістегі ең еттен басқа ең керекті асқазанның шикізаты. Ішектер шұжық өндірісінде жиі пайдаланылады, медицинада да пайдаланылады, тағы басқа жерлерде пайдаланылуы мүмкін. Тамақ өндірісінде болмаса техникалық шикізат ретінде. Бірақ қайсысы болса да ішек комплекті болып түскеннен кейін, ішек комплекті болып түскеннен кейін оны сіздер ары қарап қалай өңдейтінін қабылдауларыңыз керек. Егер ауысымдық қуаты жоғары болатын болса, онда жеке-жеке линия алу керек. А егер ауысымдық қуаты бір аз бірнеше ғана бас болатын болса, онда ол керек жоқ. Мына секілді көріп тұрғандай стол үстінде барлық жұмысты атқара беру болады. Сондықтан осы егер енді комбинат болғаннан кейін болса да комбинат болғаннан кейін линия алған дұрыс, жел алған дұрыс. Вот фокка деген бар, вот сиыр еті куда крупного ракурса деген фок с деген для свиней линия бар, фок б қой ұсақ малға арналған линия бар. Осы үш линияны сіздер ана балаларыңыз керек. Үшеуі де керек бола ма? Мүмкін екеуі ақ керек шығар. Бірін бірін алмастырып отыратын. Сондықтан ауысымдық қуатына байланысты қанша комплект ішектің қанша комплект түседі, соған байланысты осындай линияларды алып сіз өнеде өздеріңіз жобада қабылдауларыңыз керек. Май цехында не керек? Май ерітеді, шикізатты ерітіп, май алады. Сиыр майы,
свиной жер дейді, шошқаның майы, баранның жер дейді, қосының жер дейді, сүйектерден майдалап, сүйектерді қайнатып, қосының жерін. Болмаса, бәрінің арасында комбинирің жер болады. Май цехі, бұл өндірістегі негізгі цехтің біреуі. Май деген ол тамақ өнеркәсібінде күнделікті пайдаланатын шикізаттың бірі. Тағамы пайдаланатын халық жиі қолданатын тағамның бір түрі. Сондықтан бұл жерде де енді бұл жерде тек жабдық алу керек. Бір линия алу керек. Ондай жабдықтар көп қазір. Біздің Ресей шығарып жатқан зауыттар бар. Біздің өзі Петропавлда зауытта шығарып жатқан зауыттар бар. Болмаса ең дүниеде кең тараған, дүниенің бәрі мойындаған Швецияның Альфа-де-Лаваль деген фирмасы бар, Авжир бар, басқаларының бәрі сондағы оның қуатына байланысты қанша тонна май өндіреді. Соған байланысты қанша шикізат бар сіздерде. Соған байланысты мына формуламен есептеп сол линияларды, болмаса сол қондырғыларды, жабдықтарды алу керек. Май өндірісіндегі не керек? Технологияны жақсы біліп алсаңыздар, онда ешқандай оның қиындығы жоқ. Одан кейін ең соңында майды фасовать ететін бөтелкелерге мінген, коробкаға мінген, бочкаға мінген, үлкен бочкаларға да құяды. Соған байланысты өзінің кейін өлшеп тоңазытқа сақтауға жібереді. Осылардың бәріне қандай жабдық керек екенін мына формулаға арқылы санауға болады. Каталогтан таңдап алуға болады өзінің қуатына байланысты. Тек сіздердің керегі осы технологияны біліп тұру керек. Сізді қандай процеске не керек екен. Бағана тері туралы айтып кеткенбіз. Мына жерде көрсетіліп болған мына терінің кейін суын қалай ағызады. Осындай іле біліп қояды да, жаңа пышақтан кейін, болмаса гашвилден кейін тері деген өте ауыр су деген, әбден судың ішінде су мен тұз әбден сіңіп алған, енді осы қалай шығады. Осылай іле біліп суын ағызу керек. Суын ағызып болғаннан кейін оларды осылай конверт секілді жинап, өзінің бір биркасын жасап, нөмірін, салмағын сөйтіп неге жібере береді. Қаланікке. Болмаса басқа өндіріске жібереді оны. Соны осы жерде ол көрсетіліп болған. Яғни пышақ линиясы бар, гаш линиясы бар. Тоңазытқыш холодильник. Күніге қанша ет сіздің өндірісте ет және май корпусында ет алады. 50 тонна ма екен, 100 тонна ма екен ет. Ол сол етті сіздер жобалауларыңызда қаншасын мұздату керек, қаншасын салқындату керек, қаншасын тікелей тұтынушыға беру керек. Осындай проценті бар. Өздеріңіз осындай ұсынылған проценті бар. Өздеріңіз қабылдайсыздар солай. Егер етті басқа бір қалаға, басқа бір елге жіберетін болса, онда барлығы мұздатылады. Егер сол қаланың ішінде болып, қала көп ет тұтынатын болса, онда салқындатып, жаңағы тұтынушыға жібере беретін болады. Қанша проценті? Соған байланысты осындай қала денектегі тоңазытқыш салқындату цехтарын әрбір жаңағы камераларды өлшеп шығу керек. Сөйтіп, оны кейін сақтауға қанша уақыт керек. Сақтайтын уақыт орны керек қанша. Ол соңында осындай формулалар бар, формулаға саласыздар да, нені білесіздер жаңағы ауысымдық қуатын. Оны кейін барып, арғарып кете береді. Мысалы, салқындататын жерде бар 250 кг сағатына. Бір сағатта. Қанша тон? Бір тонна болсын, сіздерге осындай қанша орын керек, қанша камера керек. Осының бәрін бірден өлшеп, біліп алуға болады. Ет өндіріңіз, шұжық өндірісінде басқаларда не істеп жатыр? Мына қайттан схема жаңағыдай көрсетілген, мына консерві цехындағы
kanday esiptöөлөр бар. Канча кубаты керек, кубаты боюнча канча линия керек, канча кандай жабдык керек, кандай ресурс менен керек, канча убакыт керек, канча көлөм керек, канча квадрат метр жер керек. Сонун баарын ошо расчёттор менен келтирет. И соң